Нигерияның солтүстік шығысында орналасқан Майдугури қаласында лаңкестік әрекеттерден 60 адам қаза тауып, 140 тұрғын жарақат алды. Бірінші жарылыс жергілікті сауда орында жасалып, артынша тағы бірнеше жарылыс іске қосылған. Қаза тапқандар арасында әйелдер мен балалар да бар. Әзірге оқиғаны ешбір радикалды ұйым мойнына алған жоқ. Жергілікті билік бұған атышулы Боко Харам лаңкестік ұйымы қатысты болуы мүмкін деп отыр.